Ел орда тұрғындары жылусыз отыр грант астана тұрғын үй кешенінде төтенше оқиға болып жұрт жылудан қағылған жауаптылар апаттың жай жапсарын түсіндірмеген тұрғындардың айтуынша жұмысшылар таңнан бері жұмыстеп жатыр бірақ апатты әлі ауызықтамаған. қара суықта қалтыраған қараша халыққа құтқарушылар да қарайласуға асықпай отырған көрінеді таңғы жоқ бізде жылу жоқ түнгі төртте ып ыстық болды гүрілдеп тұрды енді қазір кеш әлі жоқ неміз жылу әлі берген жоқ су бәрі ағып жатыр полдан су кетті жаңа сүртіп алдық бәрін коридорда бәрі бәрі су ағып жатыр осыдан бірер минут бұрын алматы ауданы әкімдігі өкілдері бізбен байланысқа шықты әкім орынбасары марлен қасеновтың айтуынша қазір жылуға жауапты мамандар құбырдағы ақауды жөндеп барлығын реттеген